Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен Салтанат. Бүгін қамыры осылай үгітілмелі, әрі жұмсақ болып шығатын, дәмі өте ерекше етті бәліш жасайтын боламыз. Алдымен ұнымызға үккіштен сары майымызды өткізіп аламыз. Және де аздап тұзымызды қосамыз. Енді ас содасын айранымызға қосып, жақсылап араластырамыз. Айранымыз көпіріп, көтеріле бастаған кезде қамырға құямыз. Елеп жатқан кезде сары майдың бөлшектері еріп кетпес үшін тезірек елеуіміз керек. Сол кезде қамырымыз қатпарлы, үгітілмелі болып шығады. Дайын болған қамырымызды тоңазытқышқа қойып қоямыз. Ал енді салмасын жасаймыз. Ол үшін ет, картоп және пияз қажет. Сіздер өз қалауларыңыз бойынша өзгерте берсеңіздер болады. Барлығын осылай ұсақтап, көбіктап турап аламыз. Мінекей ұсақтап турап болғаннан кейін дәміне қарай тұз және бұрышын салып, жақсылап араластырып аламыз. Қамырымызды екі бөлікке бөліп, жайып аламыз. Жайып алған қамырымыздың үстіне салмамызды салып, екінші қалған қамырымызды жайып, оны үстінен жауып, жан-жағын түйіп шығатын боламыз. Қамырдың ортасын тесіп алып, жұмыртқаның сарысын үстіне жағып шығамыз. Ал енді пирогымызды 180 градуста шамамен 1 сағат уақытында пісіріп аламыз. Пирогымыз дайын болды. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Қамыры өте ерекше, дәмді болып шығады. Жақындарыңызға және сіздерге ұнайды деген ойдамын. Видеоны соңына дейін қараған болсаңыздар, лайк, комментарий ұмытпаңыздар.